жатыр енді, ұят қой просто сендер. Мен ана баланың бәрі қарап тұр, қара. Не ұят, братан, айтшы? А? Бәрін тексеріп жатыр. Қой, бәрі. Енді мені тоқтатуларың қате ғой, жігіттер. Не үшін қате? Білмеймін, енді. Потом, Дамир, сенімен разберемся потом, ты не переживай. Вы угрожать етіп жатырсыз. Угрожать еткен жоқпын. Жоқ, отырмаймын мен. Отырасыз. Сен кімсің маған отырсың? Отырасыз деймін. Отырыңыз машинаға. Жоқ, кім Заң аласың? атымен талап етемін сізге. Отырыңыз машинаға. Отырмайсың, тек басып бермеші машина. Заңға бағынбайсыз ба? Я бағынбаймын. Не үшін бағынбайсыз? Отырыңыз машинаға. Е, қолым жүреді сен. Ау, отырыңыз деймін сізге. Толықтай ақпаратты Телеграм арнамыздан аласыз.